Әлеуметтік желіде тараған жүк көліктерінің жүру құны қымбаттайды деген ақпарат жалған. Бұл туралы автомобиль жолдары комитетінің өкілі жеткізді. Сөзінше, ақылы жолдармен жүру тарифін көтеру жоспарда жоқ. Тек шет мемлекеттердің транзиттік жүк көлік құралдары үшін жол жүру тарифін ұлғайту мәселесі қарастырылуда. Сондықтан халықты алаңдамауға шақырды. Информация распространяющаяся в сети WhatsApp. WhatsApp желісінде жүк көліктерінің жүру құнын шақырымына 400 теңгеге дейін қымбаттату туралы ақпарат шындыққа жанаспайтынын айта кету керек. Барынша сақ болып, арандатушылыққа жол бермеуге шақырамыз. Қосымша сұрақтар туындаған жағдайда 1403 нөмірі бойынша хабарласуыңызға болады. Естеріңізге сала кетейік, жалған ақпарат таратқан тұлғалар қылмыстық жауапкершілікке тартылады.